Amansыздарбы, кадырлы көрөрмөндөр. Кеше өздөрүңүз көргөндөй үлкөн саясий окуйганын элибизде болгон саясий окуйганын куәгери болдук. Элибиздин жүздөгөн сайлоо учаскелеринде калкыбыздын жаңа атаганга дауыс бергенине куә болдук. Әрине, бул башка референдумга караганда bunun насихаты күчтүү болду деп айтуумуз керек. Бул калай берилди? Бул баспасөздө, телевидениеде бул саясий науканын жүргүзүлүшү калай көрсөтүлдү? Эми осуга келейик. Сиздер назар аударсаңыздар, кешеги сайлау жөнүндө сайлау учаскелерине берген журналисттердин репортаждарына карасаңыздар, көп каптап турган ширеттеги адамдарды көрөсүз. Яғни элдин баары жумуштарын тастап, уйкусун тастап, референдумга кире алмай, дауыс берүүгө өшүрөт тосуп жүргөн сыяктуу көрсөттү да. Бул эми болмогон жагдай. Бул адистелген адамдарга сондай бир ойбай сундук керемет бул табыстуу өтүп жатыр деген пикир тугузуу үчүн колдон жасалган бул саясий технологдордун ойлоп тапкан нерсеси. Бул чын мәнинде бул шайлоого 12 миллион адамдын 6 миллиону катышкан. Бул 6 миллионго жетпейт булардын өзү президент шайлоуна барганда да, башка шайлоого барганда да карап отурсаңыздар, өзү аз болот адамдар. Енді оны жаңағындай халыққа күштілеп көрсетілме арқылы жаңағы ойпырмай халық керемет қолдайды екен ғой мынаны деген сияқты бір көзқарас тудыру үшін жасалған нәрсе. Ойлап қалмауымыз керек. Бізде өзі шынайы ақпарат беруді білмейді ғой. Біздің журналистер де бір сондайларға ілесіп кетеді де. Біздің журналистердің саясатта жүрген адамдардың дарақылықтары жоғып кеткенде біздің журналистерге объективті не беруге қорқады, айта алмайды. Мына мысалы басқа шетелде болса айтады, мыналар ұйымдастырып алып келді міне. Көрдіңіздер ме? Осындай ширеттер көрсету арқылы адамдарға осындай пікір туғызып жатыр деген сияқты репортаж береді. Біздің журналистер өйтіп айта алмайды ғой. Мысалы Дина Елгезек деген журналистің бір өзі барып бір неге бақылау жасаған екен сайлау учаскесіне. Сонда 1900 адамның 525 сондай адам ғана дауыс берді дейді. Оның 325-і қарсы, 200 бірдеңесі қолдап дауыс берген. Сонда 1900 адамнан 200 бірдеңе адам, 290 адам ба сондай адам. Көрдіңіз бе? 5-тен бірі ме? 300 адам. 300-ге де толмайды, 290 адам ба сондай ақ. Мысалы, мен өзім үйдің жанында сайлау учаскесінде микрорайонда біраз бақыладым. Үлкен адамдар барып жатыр енді, бірақ сондай өшірет жоқ ондай. Келіп жатыр адамдар, ақырындап. Бірақ бұрынғы недегі қарағанда көп емес. Сондай бір 60-70% деп айтарлықтай емес. Мысалы, 30 семья тұрады біздің елде. Сағат 11-дің кезінде біз беріп келдік. Сол кезде ешкім бармаған да. 30 семьяның бірде-біреуі бармаған. Біз 2-ақ семья бардық та, 3 адам. Сонда үйдің басшысы ана жерге барып сұраса, біздің үйдің нөмірі жазылмапты да. Үйдің нөмірімен тұрады ғой. Выборный участоктер де үйдің нөмірі, мынандай үйдің нөмірі жазылып тұрады сол шекесінде. Соған келіп 34-ші үйдемін дейсің мысалы. 13-ші микрорайон 34-ші үй деп айтсаң, сол
жазылып турган жерге келип, солар ашып, сол үйдүн несин карап, списигин карап тиркейт. Сонда биздин үйдүн несі жаңағы нөмірі мүлде жазылмаған ана жерде. Соны ана біздің үйдің жаңағы басшысы домком деп айтады ғой. Сол кісі наразылық танытты, орыс адам, орыс әйел Жина деген. Біздің осы президенттік выборда да сайлауда да біздің үйдің нөмірі жоқ болып еді. Сендер неге біздің үйдің нөмірін жазбайсыңдар? Басқа үйлердің нөмірінің бәрі тұр ғой әне деп аналарға біраз ескертіп айтты. Енді осыған қарағанда бұл асыра пайдаланылып жіберген өздерінің қолындағы билікті асыра пайдалану деп айтады. Бізде ол билікті асыра пайдаланып жүреміз ғой. Асыра сілтеп жүреміз. Асыра сілтеп жібергенде енді 75% емес, ол бір 50%, 6 миллион емес, бір 4-5 миллион барған сияқты ғой өзі. 4 миллион десек те болады. Сонда бұл шын туайтына келгенде бұл өтпей қалған, қабылданбай қалған конституция деп есептеуімізге болады да. Адамдардың бәрі таң қалып жатыр. Комментарий жазған адамдар. Хабар жүреді, сол хабарларды неге салады? Әлеуметтік желідегі адамдар жаңағы жазады, өздері көзқарасын. Сол оқып отырсаңыз таң қалып жатыр. Енді алда тағы да сайлаулар келе жатыр, дайындалу керек. Біздің халық ұйымдасқан түрде бұл сайлауға қатыспағандары қатысқан жоқ. Қарсыларының көбі қарсымыз деп айтты. Осылай үйрене беру керек енді. Өз көзқарасын айтып үйрену керек біздің халқымыз.